Түлкібас ауданында қамқорлық жобасы аясында күміс алқа егері жұмысқа орналасты. 6 баланың анасы 9800 халқы бар Састөбе кентінде тұрады. Бір шаңырақтағы отбасы мен отанасы жоғарғы білімінің жоқтығынан жұмыссыз күн кешкен. Шарасы таусылған жанұя аудан әкімдігінен көмек сұрап, нәтижесінде екі қолға бір күрек тапты. Күміс алқа егері Күміскүл Жетібаева Састөбе кентіндегі Макаренко атындағы жалпы орта мектепке еден жуушы болып жұмысқа орналасты. 55 мың шамасында жалақы алатын көппалалы ана осылайша мемлекетке алақан жаймай табыс табуды жөн санаған. Түлкібас ауданында қамқорлыққа аса мұқтаж 93 отбасы бар. Тағдыр тауқыметін тартқан жандарға қол созып, сауапты іс жасауда жергілікті билік жауапкершілігіне алып отыр. Өкімет мен асырасын деп қарап жатуға болмайды. Адам екі қол екі аяқты не үшін берді адамға? Адам тырысу керек алды қары. Қазір жұмыс жоқ деген нәрсе жоқ. Барлығында жұмыс бар. Ебін тауып істей білген адамға. Жұмыс істеймін деген адам ол істей алады. Істемеген деген адам өкіметке қарап отқан адам қарап отырады оны. 93 отбасының ішінде 28 азаматтың үйі баспанасы жоқ анықталып, оларды кезекке қою, осы үй алып беру бағытында да жұмыстар жүріп жатыр. Былтырғы жылы, алдыңғы жылы, 98-99 жылы мектеп бітіруші түлектер үрдіске айналып, жаңағы 20 жылдықтарын өткізу барысында аудандағы үй баспанасы жоқ азаматтарға үй алып беру дәстүрге айналған. Биылғы жылда 2000 жылғы оқу орнын бітірген түлектер бір аудандағы баспанасы жоқ азаматқа үй алып беру жоспарланып отыр. Одан бөлек қарекет қоры арқылы да былтырғы жылы екі отбасына баспана алып берілген. Ол кісілерді биылғы жылы 2020 жылы бір азаматқа аудандағы аз қамтамасыз етілген азаматқа баспана алып беру жоспарланып отыр.